Қарағанды жолдарының сапасыздығы көрер көзге ұят, әрі көлік жүргізушілерін әбден зығырын шығарған. Жазда салынған жолдың көктемгі қар суымен шайылып кететініне жасырын емес. Сондықтан тұрғындар көбіне жол жөндеушілерді кінәлап жатады. Алайда аталмыш мәселеде алуан себептер бар. Бұл жағдайда жол асты суағарларының жоқтығы және су жүретін кәріз құбырларын дұрыс орнатылмауы да әсер етуде. Мердігерлер Қарағандының автоколик жолдарын жөндеп үлгермейді. Жылда жөнделіп жатқан жолдар бір жылға жетпей талқан шығып, ой-шұңқыр болып қалады. Әрине, бұл жолдардың бұзылуының бірнеше себебі бар. Ең басты мәселе нөсер жаңбырмен немесе қар суымен жолдың асфальті шайылып кетеді және қалып қойған сарқын сулар бірнеше күн жатып сіңіп кеткенше жолдың сапасын құртады. Например, у нас есть улица Ленина. Мысалы, бізде Ленина көшесі бар, онда суағарлар тек Ленин кинотеатрының тұсында ғана бар. Бұқар жау мен Бейбітшілік көшесіндегі жолдар төмен болғандықтан ондағы су жолдардың бойымен ағады. Ал Ерубаев көшесінен бастап Нүркен Әбдіров көшесіне дейін суағарлар жоқ. Мұндай суағары жоқ көшелер көп. Биыл Қарағандыда 170-ден асам көше жолдар жөнделеді. Сондай-ақ біраздан бері жөндеу көрмеген Сұрыптау және Пришахтинский елді мекендеріндегі жолдар да жөнделмек. Ал Гоголь көшесіндегі жолдарға күрделі құрылыс жұмыстары жүргізіледі. Осы жолдың өзіне ғана 2 миллиард теңге жұмсалады. Дегенмен бұл құрылыста суағарлар есептелмегендіктен жұмсалған қаржы текке кетпек. Когда морозец. Күрделі немесе орташа жөндеу жұмыстары жасағанда суағарларды салыну қажет. Аққан және тұрып қалған сулардың қанша дегенмен асфальттың бүлінуіне әсер етеді. Көліктер ойлы шұңқыр жолдарда жүргендіктен тез бұзылады. Күн суықта жолға мұз қатып жарықтар пайда болады. Егер жолда суағарлар болмаса, судың зияны көп. Мамандардың айтуынша, суағарлар тазалайтын Благоустройство компаниясында бір ғана шағын су соратын көлік бар. Ал үлкен құбырмен тазалау үшін оған арнайы машина қажет. Жақын уақытта бұл жұмыстарға тендер өткізіліп, түйінді түйткілдерді сол компания қарастырмақ. Тағы бір мәселе жолдың үстіндегі суағарлардың өзі асфальтпен жабылып қалған. Ол суағарлардың орындарын кім қашан қай жерде жабылғанын ешкім білмейді. Ең қызығы, қаладағы суағар кәріздердің картасы біраз жыл бұрын жоғалып кеткен. Осынау жолдардағы кемшіліктер көптеген көшелерде байқалады. Әсіресе Октябрь ауданында жетерлік. Ондағы суағарлар қоқысқа толы дейді тұрғындар. Машины надо ремонтировать. Много. Одно вытекает из другого. Много следствий, много неприятностей. Сейчас дороги как делают? Закатали, ванна получилась. Все. Даже вот у нас возле дворца проезд с левой стороны. Там была ливневка, ее сейчас закатали. Дороги у нас отвратительные, полностью отсутствуют, ездить невозможно, машины все в критическом состоянии. Жолдар жөндеуге қала әкімдігінде әзірге тендер жарияланып, жоғалған құжаттар қайта жасалуда. Ал қала жолдарының жауған жаңбыр мен еріген қар суынан әзірге құтылуы неғайбыл. Бұл мәселе шешімін тапқанша жұмсалған миллиардтар аққан сумен бірге кетеді. Сонымен қатар аталмыш жағдай Қарағандыда ғана емес, Астана мен Алматы басқа қалаларда да бар. Көше жолдарына қаншама қаржы жұмсалып, әдемі болып жөнделгенмен көп уақыт өтпей сұрықсыз күйге айналатыны өкінішті. Одан да бір рет жан-жақты күрделі жөндеу жүргізіліп, бірден суағарлар жасалса, жолдардың сапасы көп жылдарға жететіні айдан анық. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.